Сәлеметсіздер ме балалар? Сәлеметсіздер. Отыра қойыңдар. Сабағымыздың басын біз сендермен символиктерді таңдау арқылы бастадық. Келіңдер. Мына жердегі сіздер қандай түсті символик бар, сол символикті таңдап алыңдар. Қандай түстерді алдыңдар? Сары түс және көк түс бар екен, иә? Ал енді қарайық. Сары түс ол ненің белгісі? Күннің өте жақсы. Әрқашан күн сөнбесін деген тілек айтқым келеді. Сары түске байланысты. Көк түс ненің белгісі? Дұрыс, өте жақсы. Сендердің балалық шақтарының көк аспаны әрқашан ашық болсын. Енді шабыттанып, жігерленіп, жақсы тілектермен бүгінгі сабағымызды бастайық. Отыра қойыңдар. Келесі бізде алдарында балалар қараңдар. Бүгін сабаққа қажетті рецепттардың барлығы сендердің алдарында жатып тұр. Бірінші бесік картасы алыңдар. Бесік картасын біз осы күнге дейінгі сабақта қолданғанбыз. Білесіздер, иә? Қалай қолдануды? Бұл әр оқушының өзін-өзі бағалау парағы. Сондықтан бүгінгі сабақта да сендер өз жұмыстарыңды, сабақта орындаған тапсырмаларыңды өздерің бағалап отырасыңдар. Неше тапсырма көріпсіңдер? Төрт тапсырма. Әр тапсырманы өзінің ұпайы тұрма, өз аттарыңызды жаза қойыңдар. Бесік картасына және әр тапсырмадан кейін міндетті түрде шынайы өз жұмысымызды бағалап отырамыз. Енді қарай балалар, біз сендермен қазір қандай шығарма оқимыз? Әлия айта ғой. Өте жақсы. Жаңағы біздің смайликтеріміз, жаңағы біздің жақсы көңіл тудырып айтқан керемет сөздеріміз осы шығармамен байланысы бар ма? Бізде орындайтын келесі тапсырмамыз, мен өздерің көріп отырсыңдар, иә? Ордол тапсырмалары. Оны кім бірінші? Ал Сержан, тұра ғой, орнынан мұқият қарап тұр. Сайын Мұратбектің «Жусан исі» повесі осы жусан оның негізгі тақырыбы болып саналады. Жусан исі ол қазақтың кең даласы дегенге символ береді. Жусан ол осы жусан исіндегі балалардың соғысқа кеткен ағалары, көкелері, әкелерінің пальтосынан жусан исі шыққан. Жусан сағынышты. Келесіңіз ба? Келесіңіз. Жақсы отыра ғой. Келесі айта ғой. Отыра ғой. Қарап тұра ғой. Қандай айтып Ғажайып ертегілер. Сайын Мұратбектің «Жусан исі» повесінде ғажайып ертегілер аянның ертегілерінде көбінесе кездеседі. Және де осы аянның ертегілерін балалар тыңдаған кезде, олар осы ғажайып ертегілерді тыңдаған кезде өздерін сауыт киім киінгендей батыр әсесініп, өзін әке ағаларына көмектескісі келеді. Келсеңіз бе Әлияның жауабымен? Жақсы. Келесі Әлияның жауап берсек болар. Ал Кәусар. Шына асты осы повесте балалардың қысы жазы ойындары. Қыста олар шынаны сара жайғызып, жазда тасып ойнайды. Сонда бұл сол кездегі балалардың әуес болған ойлайтын ойындар екен. Жақсы, отырамыз. Біздің балалар керемет жауаптарын. Енді біз өткен сабақта сендермен қандай тақырыпты өтіп жатырмыз сендермен? Қол көтереміз. Айта ғой. Сайын Мұратбек «Жусан исі» повесі. Өткен сабақта біз сендермен қандай мақсат бойынша жұмыс істедік? Өткен сабақта шығармадан нелер таптық? Көркемдегіш құралдан, көркемдегіш тәсілдегі шығарманың көркем тілінен таза ұстадық, иә? Ал енді бүгінгі сабақта біздің тақырыбымыз қандай болуы мүмкін деп ойлайсыңдар? Мана орындаған тапсырмаларға қарап отырып. Менің ойымша, осы сабақта біз «Жусан исі» повесін жалғастырып оқимыз. Жарайсың. Біз сол кездегі балалардың жағдайымен олардың мінез-құлқын, мінездерін және де олардың іс-әрекеттерін талдауымыз мүмкін. Иә, жақсы өте жақсы отырған. Балалар, сендердің айтып жатқан, келтіріп жатқан жаңағы бүгінгі сабақтың мақсатына, тақырыбына ойланып бәрі дұрыс, өте жақсы жарайсыңдар. Сендер дұрыс айтып отырсыңдар. Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбын өздерің көріп отырсыңдар. Сайын Мұратбектің «Жусан исі» повесі, повестің біз мазмұнын білеміз, мазмұнын игергенбіз, сюжетін.
енді тек талдаймыз. Сабақтың мақсаты кейіпкерлер жүйесінің заманауи жаңашылдығына өзара салыстырып баға береміз. Әрбір тапсырманы орындаған кезде сол тапсырмалардың өзін бағалау критерийінің дескрипторлары. Ол сендерге тапсырмада алдын-ала берілген. Тапсырманы орындау барысында осы бағалау критерийі мен дескрипторларды ескеріп отырамыз, қарап отырамыз. Түсінікті ме? Сонымен қатар бұл тапсырманы орындауға 3 минут уақыт беріледі. Сонымен, міне бірінші топқа сендердің өз тапсырмаларың, екінші топтың тапсырмасы, тапсырманың мақсаты кейіпкерлердің маңызды 3 іс-әрекетін талдайсыңдар. Ал бастап орындай бастаймыз. Бізге берілген кейіпкер Аян, ал оның ең маңызды 3 іс-әрекеті қандай? Ол Аян қазақ ертегіші. Жоқ, тек ғажап ертегіші емес, ол ауылдың балаларына үлгі болды. Бізге түскен кейіпкер бұл Есікбай. Қалай ойлайсыңдар, ең маңызды қандай 3 әрекеті бар? Мысалға, 3 әрекетінің бірі ол адал дос шығар. Өйткені ол Аянмен төбелескен кезінде жеңілгенін мойындап, екінші рет адал болды. Бірінші топта болды, иә? Өте жақсы қарайсыңдар. Бірінші топтан қайсыңыз келіп тұрғайсыздар? Біздің кейіпкеріміз ол Есікбай. Біз оның ең маңызды 3 әрекетін жаздық. Біріншісінде ол адал дос болды. Өйткені ол Аянмен төбелескен кезінде одан беріліп, оған екінші рет тиіспеді. Ал екіншісінде ол қамқоршысы болды. Қасым оған шанасын бермеген кезінде Қасымның шанасын Аянға беріп, Қасымды қуып жіберді. Үшінші, ол шынайы дос болды. Өйткені Аянды балалар үйіне барар кезінде арбаның артына жабысып, жарықты жолға дейін жеткізіп салды. Есікбай сотқар адал дос болды. Аянның ертегілерін тыңдағанда оған қатты әсер етті. Есікбай барлығымен шынайы досқа айналды. Аянның ең жақын достарының бірі болды. Бірінші топтан қайсыларыңыз келесіздер? Келе қойыңыздар. Бізге берілген кейіпкер Аян. Ал оның ең маңызды 3 іс-әрекеті. Біріншісі, Аян ғажап ертегіші болды. Және ол ауылдың балаларына үлгі болды. Ал екінші, Аян сабырлы және шыдамды болды. Себебі ол әжесі қайтқанда, ал әкесіне қара қап келгенде елдің көзінше жыламай, барлық сырын ішіне сақтады. Ал үшінші, Аян өз шешімін қабылдай алатын бала болды. Себебі ол балалар үйіне кетер кезде өзіне дұрыс шешім қабылдады, өзіне сенімді болды. Ал Аянға деген көзқарасымыз, Аян өте зерек және ой қиялы шексіз тапқыр бала болды. Ол өзінің қиялынан көптеген ертегілер шығарды. Ал ол ертегілер балаларға рухани ой салды. Болды ма? Келісеміз бе балалар бірінші топтың жұмысымен? Келісеміз, иә? Жарайсыздар, оқығыз. Енді қазір жүктен орындаймыз. Суреттерге қараңдар, салыстырыңдар, нақтаңдар ойларыңдар. Сонымен, кім айтқысы келеді? Қайсыларыңыз айтқысыңыз айта қойшы. Мұны қазіргі балалар мен сол жылдардағы балалардың еңбектері жазылған. Ал бұрынғы сол жылдардағы балалар барлық хабарды газет арқылы білген, және де олардың ойына асыл олар, және де түнде майшаммен отқан олар үйлерінде әйткелері ағалар болмаған соң аналармен бірге ауыр жұмыстарды өздері істеген. Келісеміз ба? Тағы да қосып қосатындарың бар ма? Пікір білдіретін бар
бар ма? Жаңа айтып жатыр. Biz hozir bilimden mektabdan alamiz. Al burungi zamonda bolalarda bunday Мектеп болмады. muallimler de bo'lmadi. Жақсы күнсіз отыра қойып жақсы. Келсеңіз бар. Сол жылдардағы балалардың бейнесімен, кейіпкерлер жүйесімен, қазіргі замандағы кейіпкерлер жүйесін не істедік біз? Салыстырдық. Айырмашылығын көре білдіңдер ме? Ажырата алдыңдар ма? Жақсы, жарайсыңдар. Келесі балалар соңғы тапсырмамызға көшейік. Сыни хабарлама деген не? Біз осыған дейін сыни хабарлама жан сөйтіп қойдық. Онда не жазамыз біз сыни хабарламада? Әлі айта алмаймыз. Biz sınai haberlamaga o'zimizning fikrlarimizni және көзқарасымызды да қосамыз. Өз бағаларыңыз болу керек екен. Жақсы, енді қазір әрқайсыларыңыз Жусан Несі повесі бойынша шағын сыни хабарлама жаза қойыңыздар. Ал қане балалар, қайсыларыңыз оқыларыңыз келеді? Ал қане айда оқыңыз. Біз оқып қойыңыз. Сұрапыл соғысын сол қозғаған барша халық әсіресе балалар сезген. Бақытты бала шақта алаңсыз ойнай алмаған, оқи алмаған, жылы жұмсаққа тойына алмаған жеткіншектердің тағдыры ауыр болғаны анық. Жетімдік, жоқшылық, тапшылық, соғыс барлығы да кішкентай жасөспірім балалардың жүрегіне жазылмас жара болып қадалды. Осындай қиын қыстау кезеңді өте әсерлі етіп суреттеп, әрі кейіпкердің шынайы болмысын көрсеткен автордың шеберлігіне сөз жетпейді. Бұл шығарма халық санасына қалатын мәңгі мұра болады деп ойлаймын. Керемет жақсы жазған, иә балалар? Енді қалғандарыңызға да осылай жазды деп өз ойларыңызды жақсы жеткізе алды деп ойлаймын. Жақсы, енді сонымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Сабағымызды енді қорытындылап жіберейік. Таратып алыңыздар. Менің суретімді көрсетіңіздер. Менің суретімді бірден алыңыздар. Бүгінгі сабақта алған ақпаратың, ол ақпараттың саған пайдалы болуы. Сонымен балалар, кей байланысымызды жазып отырсаңдар, кәне екі топтан қайсыларыңыз отырсыздар? Ойында кейіпкерлер Аян мен Есбай есінде қалды. Осы кейіпкерлердің іс-әрекетіне талдау жасау арқылы мінездеме беруді үйренді. Өте жақсы. Дұрыс па балалар? Келесі топтарымыздан айласыз отырғанымыз. Бүгінгі сабақта кейіпкерлердің іс-әрекетін талдап, оларға көзқарас білдіре алдым және де қазір қалыптасқан кездер жағдайларды салыстыра алдым және де соңғы ортасында сыни хабарламаны жақсы жаздым. Біз сіздермен сабақтың басында сабақтың мақсатын болған кезде сабағымыздың мақсаты қалай болып еді? Мен қандай сабақтың мақсатын болдым сіздерге? Кейіпкерлер жүйесінің заманауи жаңашылдығына баға береміз және осы шығармада көтерілген қоғам әлеуметтік мәселелердің рөлін талдап, сыни хабарлама жазуымыз керек болған, иә? Енді сендер мынау кері байланыстарға қарап, сол мақсатқа жеттік па біз? Жеттік, иә? Сол мақсатқа жеттік. Мақсатты орындап өтеміз. Жақсы. Кәне тағы бір-екі оқушы пікірлеріңізді білдіріп жіберіңіздер. Өздеріңізді қалай бағалағандарыңызды. Кім кәне өзінің қалай бүгін бағалады жұмысында айтқысы келеді? Кәне аяқ осыз айтасыз ба? Өзіңізді қалай бағаладыңыз? Бір ұпай қойдыңыз. Екінші тапсырмада 3 ұпай, үшінші тапсырмада 2 ұпай, төртінші тапсырмада 1 ұпай. Бір ұпай қойдыңыз, иә? Неге? Мен бірінші тапсырмамен төртінші тапсырмада белсенді қатыспадым. Белсенділігіңіз төмен болды, иә? Сондықтан солай ұпай қойдыңыз. Жалпы неше ұпай жинадыңыз? 7 ұпай жинадыңыз, иә? Жақсы, отыра қой, рахмет. Келесі сіздердің топтарыңыз. Сыни хабарлама жазғанда қатты Не істедім? Қиналдыңыз ба? Қиналдыңыз. Сонда алдағы уақытта сіздер осы сыни хабарламаны жазуға не істеу керек екен? Бағалану керек екен, жұмыс істеу керек екен. Жақсы отырамыз. Сонымен барлығы неше ұпай жинадыңыз? 9 ұпай, иә? Өте жақсы. Енді балалар барлықтарыңызға да осындай ұпайлар қойып, осылай өздеріңіз бағаладыңыздар деп ойлаймын. Жарайсыздар балалар, бүгінгі тапсырмаларды керемет орындадыңдар, мақсатына сай. Әрбір орындаған тапсырмалардан сендердің бүгінгі сабақ мақсатына жеткен және өздеріңді шынайы бағалағандарыңды жақсы рефлексия жасап, болашақта өздеріңде
қандай жетістік болды, қандай кедергі болды, нені түзету керек екендеріңді түсінгендіктеріңді байқадым. Бүгінгі сабақтағы ақпарат сендерге алдағы уақытта пайдалы болады деп ойлаймын. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.